Ақорданың сайтында бүгін Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың Қазақстан халқына арнаған 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктері жолдауы жарияланды. Бүгін әлем 4-ші өнеркәсіптік революция дәуіріне технологиялық, экономикалық және әлеуметтік салалардағы терең және қарқынды өзгерістер кезеңіне қадам басып келеді. Жаңа технологиялық қалып біздің қалай жұмыс істейтінімізді, азаматтық құқықтарымызды қалай іске асыратынымызды, балаларымызды қалай тәрбиелейтінімізді түбегейлі өзгертуде. Біз жағандық өзгерістер мен сын-қатерлерге дайын болуға жеттігін ескеріп, Қазақстан 2050 даму стратегиясын қабылдадық. Алдымызға озық дамыған 30 елдің қатарына кіру мақсатын қойдық. 100 нақты қадам ұлт жоспары жүзеге асырылуда. Оның 60 қадамы қазірдің өзінде орындалып қойды. Қалғандары негізінен ұзақ мерзімге арналған және жоспарлы түрде іске асырылуда. Өткен жылы Қазақстанның 3-ші жаңғыруы бастау алды. Индустрияландыру бағдарламасы табысы іске асуда. Цифрлы Қазақстан кешенді бағдарламасы қабылданды. Қазақстан Республикасының 2025 жылға дейінгі дамуының кешенді стратегиялық жоспары жасалды. Біздің ұзақ мерзімді мақсаттарымыз өзгерсіз қала береді. Қажетті бағдарламалардың барлығы бар. Бұл жолдау жаңа әлемге, яғни 4-ші өнеркәсіптік революция әлеміне бейімделу мен жетістікке жету жолын табу үшін не істеу қажеттігін айқындайды.